сәлем сіздер құрметті оқушылар, және тыңдап отырған ұстаздар. Сіздерге бүгін назарларыңызға тригонометриялық теңдеулер тақырыбын ұсынғалы отырмыз. Мұнда сабақтың мақсаты тригонометриялық теңдеулерді шешудің тиімді жолдарын көрсету. Лекторлар Зейнолдин Атақ қапасына Нұрманова Диана Серікова. Ең алдымен қарапайым тригонометриялық теңдеулерді шешу теориясынан бастау қажет деп ойлаймыз. Ең алдымен мұнда дербес жағдайлары синус x тең нөл болғанда x тең болады пиен, синус x тең болады минус бір болған кезде x тең минус пи бөлінген екі плюс екі пиен, синус x тең бір болған кезде x тең пи бөлінген екі плюс екі пиен. Және жалпы жағдайы мұнда x тең болады минус бірдің қа дәрежесі а синус а қосылған пи к. Сол сияқты косинустың, тангенстің және котангенстің жағдайларын ұсынуға болады. Мұндағы айтып кететін жағдай тангенстің осі бұл синус осіне параллель болады, ал котангенстігі косинус осіне параллель болады. Ал оқулықтарда негізі қарапайым тригонометриялық теңдеулердің шешу жолдары ретінде мынандай түрде көрсетіліп жатады. Енді тригонометриялық теңдеулерді шешу әдістеріне келетін болсақ, ең алдымен жаңа айнымалы енгізу әдісін көрсетуіміз келеді. Мұнда мынандай есепті қарастырайық. 2 косинус квадрат x қосылған 3 косинус x минус 5 тең 0 теңдеуін қарастырайық. Шешу үшін жаңа айнымалы ретінде косинус x-ті y деп белгілейтін болсақ, қарапайым квадрат теңдеу аламыз. Оның шешімі ретінде 1 мен минус 5 бөлінген 2 алынады. Енді жеке-жеке шешетін болсақ, онда косинус x тең болады 1, ол дербес жағдай болғандықтан x тең болады 2 пи болады. Ал косинус x тең болады минус 5 тен 2, бұл теңдеудің шешімі жоқ, себебі косинус пен синустың модулінің шамасы бірден аспауы қажет болады. Сонда шешім ретінде 2 пи аламыз. Екінші, көбейткіштерге жіктеу әдісін қарастырайық. Көбейткіштерге жіктеу кезінде мында 3 синус квадрат x плюс синус 2x тең 0 теңдеуін қарастыратын болса, синус 2x қосқыштың формуласын қою арқылы біз синус x-ті жақшан сыртына шығарамыз. Енді көбейткіштердің әрқайсысын 0-ге теңестіреміз. Мұнда синус x тең 0 бұл дербес жағдай ретінде қарастырады. Ал екіншісінде біз біртекті тригонометриялық теңдеу аламыз. Бірінші дәрежелі біртекті тригонометриялық теңдеу. Мұнда косинус x-қа бөліп жіберетін болса, онда тангенс x-ті аламыз. Шешімі ретінде x тең болады минус арт тангенс 3-тен 2 плюс пиенді аламыз. Сонымен қатар дербес жағдайының шешімі пи к алынады. Енді бірінші дәрежелі біртекті теңдеулердің ішінде бірінші дәрежелі, яғни а синус x плюс б косинус x тең 0 түрінде болады, немесе екінші дәрежелі а синус квадрат x плюс б синус x косинус x плюс с косинус квадрат x тең 0 түрінде алуға болады. Енді бірінші дәрежелі біртекті теңдеуді шешу үшін не синусқа, не косинусқа бөліп жіберіп, тангенс немесе контангенстің мәнін алу қажет. Мұнда 2 синус x минус 5 косинус x тең 0 теңдеуін қарастыратын болсақ, косинус x-қа бөліп жіберетін болсақ, 2 тангенс x минус 5 тең 0 түріндегі теңдеуді аламыз. Мұндағы тангенс x тең болады 2 бүтін оннан 5 болып, x тең болады арт тангенс 2 бүтін оннан 5 плюс пи к түріндегі шешімді аламыз. Енді екінші дәрежелі біртекті теңдеуді шешу үшін бірінші дәрежелі біртекті теңдеу сияқты косинусқа немесе синусқа бөлу керек, бірақ та айырмашылығы квадраттың алып бөлуіміз қажет. Сонда егер синус квадрат x минус синус x косинус x минус 2 косинус квадрат x тең 0 түріндегі теңдеуді алатын болса, оны косинус квадрат x өрнегіне бөліп жіберетін болса, тангенс квадрат x минус тангенс x минус 2 тең 0 түріндегі теңдеуді аламыз. Мұндағы жаңа айнымалы енгізу тәсілі арқылы y-тен болады тангенс x деп өрнектеп, қарапайым квадрат теңдеу аламыз. Шешімі ретінде минус 1 және 2 алынады. Ал тангенс функциясының мәніне шектеу қойылмағандықтан тангенс x тең минус 1 ол дербес жағдай ретінде қарастырылып, x тең болады минус пи бөлінген 4 плюс пи к алынады. Ал тангенс x тең болады 2 түріндегі шешім, x тең болады арт тангенс 2 плюс пиен түріндегі шешім алынады. Енді бірнеше мысал қарастырып
қарасақ, жаңа айнымалы енгізу әдістеріне мынандай түрдегі есептерді де қарастыруға болады. 2 синус квадрат x плюс синус x минус 1 теңдер түрінде, ал одан қарапайым квадрат, жаңа айнымалы енгізу арқылы қарапайым квадрат теңдеп алып шешімдерін тауып квадрат теңдерін, одан кейін барып орнына қоюға болады. Және де мынандай мысал түсіндіру керек. Егер біреуі синус косинус болатын болса, онда синус квадратты х-ті косинусқа келтіріп алып барып та квадрат теңдеу алуға болады. Енді қосымша аргумент енгізу әдісі. Мына бізді бүгінде енді да есеп кезінде оқушылар осы әдістің бар екендігіне назар салмайды да есептің шығарылуының басқа жолдарына көшіп кетеді. Сондықтан да аргумент енгізу арқылы, қосымша аргумент енгізу арқылы көптеген есептер тиімді жолмен шығарылуда. Синус х тең болады, плюс жеті косинус х тең 5, бұл біртекті теңдеуге ұқсағанымен біртекті теңдеу емес, себебі мұнда 5 бос мүшесі бар. Сондықтан да мұнда қосымша аргумент енгізу әдісін қолдану керек. Енді ең алдымен синус х-тің алдындағы коэффициент пен косинус х-тің алдындағы коэффициенттерінің квадраттарының қосындысы түбірден алған кезде түбір астында елуді беретінін тауып алуымыз керек. Енді бұның әрқайсысы бірдің түбір астында елуге бөлінісінің квадратымен жетінің түбір астында елуге бөлінісінің квадратының қосындысы бірге тең болатын болғандықтан жаңа аргумент енгізуге болатынымыз көрінеді. Яғни синус фи ретінде бір бөлінген түбір астында елу, косинус фи ретінде жеті бөлінген түбір астында елуді аламыз. Себебі синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа тең бір деген тригонометриялық негізгі тепе-теңдікті назарға аламыз. Мұнда егер орын бөлетін болсақ, осы синус осы берілген теңдеуіміздің екі жағында түбір астында елуге бөлетін болсақ, онда мұндай мән алатын боламыз. Енді бір бөлінген түбір астында елудің орнына синус фиді қойып отырып, біз келесіде теңдеу аламыз. Яғни синус фи синус х қосылған косинус х косинус фи тең түбір астында екі бөлінген екі. Яғни мына жерде түбір астында екі бөлінген екі, ол 5 пен түбір астында елудің өзара қысқаруынан пайда болды. Енді мұнда косинус х минус фи формуласының пайда болғанын көреміз. Яғни біз қарапайым тригонометриялық теңдеуге келтіріп алдық. Мұнда аргументіміз х минус фи тең болады, плюс минус пи бөлінген екі, плюс екі пи мәнінің табылып, мұнда фидің орнына бағана енгізгенімізде арк синус бір бөлінген түбір астында елуді қоямыз да негізгі есептің шешімін табамыз. Яғни х тең болады, плюс минус пи бөлінген екі, плюс арк синус бір бөлінген түбір астында елу плюс пи к, немесе біз басқаша да табуымызға болады. Келесіде есепті қарапайым жаңардай әдіспен, жаңа аргумент енгізу әдісімен шығаратын болсақ, мұнда 5 синус х минус 12 косинус х тең болады минус 13 синус 3х. Алдыңғы есептен айырмашылығы, мұнда бос мүшеміз жоқ, бірақ жаңа аргументіміз бар. Мұнда синус 3х деген жаңа өрнегіміз бар. Мұнда ең алдымен коэффициенттерін алып алатын болсақ, минус 5-тің квадратымен 5-тің квадратымен 12-нің квадратына түбірден алатын болсақ, 13 шығады деген көрінеді. Мұнда 5 бөлінге түбір астында 13-тің квадраты қосылған 13-тен 12-нің квадраты бірді беретіндігін көреміз. Яғни жаңадан аргумент енгізуге болады. Яғни 13-тен 12 тең болады синус фи, 13-тен 5 тең болады косинус фи болатындай фи бұрышын, фи мәнін табуға болады. Орнына қояды, барлығын 13-ке бөліп, берілген теңдеуімізді 13-ке бөліп, келесіде теңдеп аламыз. Ал енді сандардың орнына синус фиді және косинус фиді қоятын болсақ, онда синус х косинус фи минус косинус х синус фи тең минус синус 3х түріндегі теңдеу аламыз. Мұнда синус сол жағы синус х минус фиді береді, ал оң жағындағы синусты сол жағына шығарып синус 3х-ті аламыз, тең нөл. Мұнда синус альфа плюс синус бетаның формуласын қолдану арқылы 2 синус 7х азайтылған фи бөлінген екі косинус х плюс фи бөлінген екі тең нөл түріндегі
көбейткіш бөлге жіктеп алғандықтан әр көбейткішті бөлге теңестіреміз. Бұдан синус x-тің мәні x тең болады фигурамен 4 плюс пи бөлігімен екі к, ал косинус x плюс пи бөлігімен екі нүкті x тең болады минус пи бөлігімен екі плюс пи бөлігімен екі плюс пиен түрінде келеді. Мұндағы фидің орнына а синус 13-тен 12-ні қоятын болсақ, x тең болады 4 тең бір а синус 13-тен 12 плюс пи бөлігімен екі к, ал екінші мәні x тең болады минус 2-ден бір а синус 13-тен 12 плюс пи бөлігімен екі плюс пи бөлігімен. Ал енді теңдеулер жүйесінің көмегімен есептерді де шығаруға болады, теңдеулерді шығаруға болады. Ең алдымен мынандай теңдеудің шешімін табу үшін берілген теңдеуді түрлендіріп аламыз. Яғни синус x плюс 2 синус 2x тең болады 3 қосылған синус 3x теңдеуін түрлендіріп барып синус x минус синус 3x қосылған 2 синус 2x тең 3 түрінде аламыз. Енді оны түрлендіріп, яғни синус альфа минус синус бетаға қойып 2 синус x косинус 2x азайтылған 2 синус 2x қосылған 3x теңдеуін түрінде аламыз. Мұны толық квадратқа толықтыратын болса, бізге синус x-тің квадраты және косинус 2x-тің квадраты қажет болады. Сол мәндерді қосып азайтып барып, мынандай түрде ықшамдауға келеміз. Яғни толық квадратқа келтіргеннен кейін бізде синус x плюс косинус 2x-тің квадраты қосылған синус 2x минус 1-тің квадраты қосылған косинус квадрат x теңдеу түріндегі теңдеуін аламыз. Бұдан ары қарай бұл теңдеудің шешімі тек нөлге тең болады, тек қана келесідей жүйенің шешімі табылған кезде, яғни әрқайсысының мәні нөлге тең болған кезде, яғни синус x қосылған косинус 2x тең нөл, синус 2x минус 1 тең нөл және косинус x тең нөл теңдеулерінің жүйесі ретінде қарастыруға болады. Енді мұндағы ең соңғы косинус x тең нөл ең қарапайым теңдеу дербес жағдай болғандықтан x тең болады пи бөлігімен екі плюс пи кат шешімін табады. Оны синус 2x минус 1 теңдеуіне қоятын болсақ, яғни орнына апарып қоятын болсақ, оның нөлге теңеспейтінін байқаймыз. Сондықтан да бұл теңдеулер жүйесінің шешімі жоқ болғандықтан бастапқы теңдеуіміздің де шешімі жоқ деген жауапты аламыз. Енді мұндай теңдеулер жүйесі мен шығарылатын есептердің бір мысал ретінде келесі есепті қарастыруға болады. Мына есептің түбірі бар болғандықтан екі жағын да квадраттап аламыз. Квадраттап ықшамдап келіп біз 2 синус x плюс 3 синус 5x тең болады 5 түріндегі теңдеуді аламыз. Мұндағы синус x-тің және синус 5x-тің мәндері бірден аспайтын болғандықтан келесідей жүйе түрінде алуға болады. Мұндағы негізгі неліктен теңестіріп алатынымыз, алдыңғы коэффициенті 2, одан кейінгісі 3 болғандықтан қосындысы 5-ті беру үшін әрқайсысы тек қана бірге тең болуы керек деген жүйе ретінде алуға болады. Яғни синус x тең 1, синус 5x тең 1 ретінде аламыз. Мұнда бірінші теңдеудің қарапа дербес жағдайының шешімі ретінде фигурамен 2 плюс 2 пикап шешімін алып барып, оны екінші теңдеуге қоятын болса, оның мәні бірге теңесетінін тексеріп алып, яғни берілген теңдеулер жүйесінің шешімі бар деп есептеліп, ол шешім ретінде пи бөлігімен 2 плюс 2 пи кат түріндегі шешім алынады. Сәлеметсіздер ме, сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Яғни осы тригонометриялық теңдеулерді шешу, олардың өрнектерін ықшамдау бұл күрделі болып келеді. Себебі тригонометриялық теңдеулерді жәнегі формулалары тригонометрия тарауында өте көп, сондықтан бұны дұрыс қолдана алуымыз қажет формулаларды. Енді қосылу үштің формуласын түрлендіру арқылы шешілетін тригонометриялық теңдеулер бізде берілген бойынша косинус x минус 2 бөлімде косинус x бөлу 2 тең 2 түрінде берілген теңдеуді пропорция арқылы 2-ні косинус x бөлген 2-ге көбейтіп, мынандай түрдегі теңдеу алатын болса,
және бұның аргументіне қарайтын болсақ, косинус x бөлу 2 мен мында косинус x болып тұр аргументі. Енді бұл екеудің арасынан көріп тұрмыз, аргументтері 2 есе үлкен екендігін. Демек, косинус x-ті, косинус екальфаның косинус арқылы өрнектеу формуласын қолданатын болсақ, косинус x-іміз 2 косинус квадрат x бөлінген 2 минус 1 түрінде ашылады екен. Енді осыны ары қарай ықшамдай квадрат теңдеуге келтіріп, квадрат теңдеуді шешу үшін оның дискриминантын тауып, түбірлерін табамыз екен. Дискриминанты 28. Енді бұл жерде косинус x бөлу 2-нің мәндерін бағалауымыз қажет. Яғни бір мәні 1 плюс түбірәсінде 7 бөлінген 2, екінші мәні 1 минус түбірәсінде 7 бөлінген 2. Сонымен косинус x бөлінген 2, яғни косинустың мәндері олысы минус 1 мен 1-дің арасы болғандықтан, 1 плюс түбірәсінде 7 бөлінген 2, түбірәсінде 7-нің мәні 2 мен 3-дің арасындағы сан болғандықтан, бұл минус 1 мен 1-дің арасында жатпайды. Демек, осы теңдеудің шешімі болмайды. Косинус x бөлінген 2, 1 минус түбірәсінде 7 бөлінген 2, минус 1 мен 1-дің арасында жататын болғандықтан, x бөлінген 2 тең болады, плюс минус арқ косинус, 1 минус түбірәсінде 7 бөлінген 2, плюс 2 кека түрінде жарып шешімін жазамыз. Бізге x бөлінген 2-нің мәні емес, x-тің мәні керек болғандықтан, теңдеудің екі жағында 2-ке көбейтіп жібереміз. Айта кететін бір жағдай, бұл арқ косинус 1 минус түбірәсінде 7 бөлінген 2, мәніне тең болатын бұрылу бұрышы болғандықтан осы бұрыштың мәнін 2-ге көбейтеді екенбіз. Көбінде оқушылар мына аркосинустың астындағы өрнекті 2-ге көбейтіп қояды. Ары қарай, енді мына жерге мән беретін болсақ, косинус 6x, ал мында синус 3x болып тұр. Аргументтердің мәні бір-бірінен 2 есе синус 3x-тікі 2 есе кіші болып тұр. Демек, мында косинус 2 альфаның формуласын және біз косинус арқылы түрлендіру формуласын қолдансақ, енді мына жерде синус арқылы өрнектеу формуласын қолдану тиімді болып тұр. Ары қарата осы косинус 6x-ті 1 минус 2 синус квадрат 3x-пен алмастыратын болса, квадрат теңдеу түріне келеді. Квадрат теңдеудің дискриминанты 9-ға тең. Демек синус 3x-тің бірінші және екінші түбірлері табылады. Бірінші түбірі минус 2-ге тең. Біз білеміз, синус 3x-іміз минус 2-ге тең бола алмайтындығын. Бұл теңдеудің шешімі жоқ. Синус 3x-іміз минус 2-ден 1-ге тең болғанда, 3x-іміздің теңдеудің шешімі минус 1-дің к плюс 1 дәрежесі пи бөлінген 6 плюс пи к. Енді x-ті табатын болса, онда 2 жағында 3-ге бөлеміз екен. 3-ке бөлсек, қане x шығады. Ал мынау жерде x бөлінген 2 болғандықтан біз 2 жағына 2-ге көбейтеміз. Мына жағдайда бөлеміз. Сонда пи бөлінген 6-ымыз пи бөлінген 18 плюс пи к бөлінген 3. Сонда есептің жауабы осы түрде болады. Ары қарай, енді бірдей аргументке түрлендіру арқылы шешілетін тригонометриялық теңдеулер. Бұл есептер кішкене күрделі есептерді қатарына жатады. Косинус аргументке мән беретін болсақ 4x болып тұр, косинус квадраттың мәні x болып тұр. Енді бұл жерде оқушыларға айта кететін керек, егер де дәрежені төмендететін болсақ, онда аргументтің мәні артатындығын. Ал керісінше косинус 4x-ті екі альфаның формуласына келтіретін болсақ, дәрежесі өскенде оның аргументінің шамасы кішірейетіндігін. Демек 4x-ті 2x-ке келтірдік және x-ті дәреже төмендету арқылы 2x-ке келтірдік. Аргументтері бірдей болды. Енді осы теңдеуді ықшамдай ары қарай келе 2 мен 6-ны қысқартып жіберіп квадрат теңдеуге келтіреміз. Не, квадрат теңдеуге келтірдік. Енді бұл квадрат теңдеудің дискриминантын табу бізге қиындыққа соқпайды. Осы жерден косинус 2x-тің мәні 3 плюс минус 1 бөлінген 4. Косинус 2x-тің мәні 2-ден 1-ге тең. Осыдан 2x-тен плюс минус пи бөлінген 3 плюс 2 пи к. 2x-ті ары қарай x-тің мәнін табуымыз керек. Жеке-жеке мүшелеп 2-ге бөлдік. Сол кезде плюс минус пи бөлінген 6 плюс пи к болады. Екінші мәні 3-ке 1-ді қосып 4-ке бөлетін болсақ, яғни 1 шығады. Косинус 2x-тің мәні 1 болғанда бұл дербес шешім. 2x тең болады 2 пи к, бұдан x тең пи к екендігі көрінеді. Сонымен есептің екі түрлі жауабы бар, жалпы пи к және плюс минус пи бөлінген 6 плюс пи к түрінде көрсетуге болады екен жауабы. Енді келесі теңдеуімізге қарайтын болатын болсақ, косинус 4x, мында косинус x, синус x. Демек, біреуінің аргументі 4x, келесі x болып тұр.
бұл жақта косинус x, синус x болып тұрғандықтан, мына жерде екеуі көбейтіндісі тұрғандықтан, біз синус 2 альфаның формуласында 2 синус альфа косинус альфаны қолданатын болсақ, осы жерде синус 2x болды. Енді мында косинус 4x болып тұр. Косинус 4x пен синус 2x-тің аргументтерінің ара қатынасы 2 есеге болып тұр. Сондықтан косинус 4x-ті синус арқылы 2x-ке келтіріп алуға болады. Бұл жерде 1 минус 2 синус квадрат 2x, мына 0.5 екі жағында бірдей болғандықтан теңдіктің екі жағында 2-ге көбейтіп, немесе 0.5-ке бөліп жіберуге болады. Ары қарай 4x-ті синус 1 минус 2 синус квадрат 2x минус синус 2x-тен нөл түрінде квадрат теңдеуді алып, осы квадраттың теңдеудің дискриминантын тауып 9-ға теңейтінін білеміз. Ары қарай синус 2x-тің бірінші екінші мәнін тапсақ, минус 1 плюс минус 3 бөлінген 4. Синус 2x-іміз минус 1-ге тең болғанда, бұнда 2x-іміз жәнегі бұл дербес шешім минус пи бөлінген 2 плюс 2 пика. Енді 2x емес, x керек болғандықтан екі жағында жаңағы мүшелі бетке бөлдік, сонда минус пи бөлінген 4 плюс пика түрінде болады екен. Ары қарай синус 2x-тің мәні 2-ден 1-ге тең болғанда, 2-ден 1, яғни минус 1-ге 3-ті қостық 2, 4-ке бөлдік 2-ден 1. 2-ден 1 болған кезде, онда жалпы түрдегі синустың шешімін жазу 2x тең болады. Минус 1-дің к дәрежесі пи бөлінген 16 плюс пика. Бұдан енді x-қа 2-ге түбірдің 2 жағында бөліп жіберетін болса, x тең болады. Минус 1-дің к дәрежесі пи бөлінген 12 плюс пика бөлінген 2. Сонымен есептің жауабын толықтай жауапқа жазамыз ары қарай. Жалпы шешімнің ішінен шартты қанағаттандыратын жауаптануға берілген тригонометриялық теңдеулер. Яғни бізге кейде осындай қарапайым тригонометриялық теңдеулер беріледі де, қандай да бір аралықта жататын түбірлерін табуымыз керек болады. Енді бұл жаңа Диана айтып кеткендей, бұл негізгі тригонометриялық формулаларды, яғни косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа тең 1 деген теңдіктен косинус квадрат 2x-ті біз синус 2x-ке келтіретін формуланы пайдалана салуымыз керек бұл жерде, негізгі тригонометрияны, формуланы. Енді міне аргументтеріне қарасақ, бірдей болған жағдайда сол негізгі тригонометриялық формуланы бірден қолдана беруіміз қажет. Ары қарай жақшаларды ашып, ықшамдап, квадрат теңдеудің түріне келтіріп, дискриминантын тауып, яғни бұл синус 2x-тің мәні 2-ге және 2-ден 1-ге тең екендігін оңай тауып алуға болады. 2-ге тең бола алмайды, өйткені синус 2x-тің мәндері облысы минус 1 мен 1-дің арасы болғандықтан бұл теңдеудің шешімі жоқ. Синус 2x-тен 2-ден 1 болғанда 2x тең болады. Минус 1-дің к дәрежесі пи бөлінген 16 плюс пика. Енді бізге x-ті табу керек. Демек, екі жағында мүшелеп 2-ге бөлдік. Сол кезде минус 1-дің к дәрежесі пи бөлінген 12 плюс пика бөлінген 2 түрінде болады. Бұл жерде енді біз мына теңдеудің, яғни 90 градус пен 270 градустың арасындағы шешімді алуымыз керек болып тұр. Сондықтан біз k-ның мәні бүтін сандар екенін білеміз, яғни 0 плюс минус 1 плюс минус 2. Мына аралықтағы мәндер теріс мәндер жатпағандықтан k-ны 0-ге теңестіруден бастаймыз. K-ны 0-ге теңестіретін болсақ, минус 1-дің 0 дәрежесі 1-ге тең, пи бөлінген 12 плюс мынаны k-ның орнына 0 қойғанда бұл да 0 болады. Сонда x-тің мәні пи бөлінген 12 дегеніміз 15 градус. 15 градус осы арада жатқан жоқ, 90 градус пен 270-тің арасында. Ары қарата солайша тексере береміз. K тең 1 болғандағы, яғни есептей келе, 1-ді қоя келе, минус 1-дің 1 дәрежесі, яғни минус пи бөлінген 2 плюс пи бөлінген 2, яғни 90-нан 15-ді алсақ 75 градус. 75 градусымызда бұл арада жатқан жоқ, 90 мен 270-тің арасында. Демек, бұны да біз жауап ретінде алмаймыз екен. Ары қарай K-ның орнына 2-ні қоятын болсақ, минус 1-дің 2 дәрежесі ол плюс 1 болады. 1 көбейтілген пи бөлінген 2, 2-ні қоятын болсақ 2 мен 2 қысқарды. Сонда пи плюс пи бөлінген 12 дегеніміз ол 13 пи бөлінген 12. 13 пи бөлінген 2 дегеніміз ол 180 градусқа 15-ті қосамыз. Сонда ол мына аралықта оның мәні жатыр. Демек 13 пи бөлінген 12 біздің есебіміздің шешімі болады. Енді k тең 3-ті қойып көретін болсақ, 3-ті қоятын болсақ, минус 1-дің 3 дәрежесі теріс минус пи бөлінген 12 плюс 3 пи бөлінген 2, яғни 3 пи бөлінген 2-ден 15 градус алынып тұр.
демек 17 пи бөлінген 12 де солары да жатыр. Сонымен есептің жауабы 13 пи бөлінген 12 және 17 пи бөлінген 12 болып табылады екен. Осы шарт тағыда, мысалы үшін, косинус x кіші нөлден немесе тангенс x артық нөлден деген сияқты мынандай шарттарда беріледі. Яғни теңдеудің жалпы шешімін емес, яғни мына шартты қанағаттандыратын шешімін алуымыз керек. Ол үшін бізде мында косинус 2x ал мында аргумент x болып тұр. Сондықтан мынау 2x болғандықтан және 3π бөлінген 2 минус x деп келтіріп жазып алуға болады. Косинус жұп функция болғандықтан 3π бөлінген 2-ден x алсақ, бұл үшінші ширектің бұрышы, үшінші ширекте косинустың аты синусқа өзгеріп кетеді. И таңбасы теріс болады. Енді осы жақшаларды аша келе, жақшаларды ашып, ықшамдай келе, 10 синус квадрат x плюс 7 синус x минус 6 деген теңдеудің түрін аламыз екен. Ары қарай дискриминантын тауып, синустың мәндерін тауып аламыз. Синустың бірінші екіншінің мәні минус 7 плюс минус 17 бөлінген 20. Яғни енді осы синус x-тің мәндерін тауып алып, так, минус 7-ге 17-ні қоссақ 10, 10-ді 20-ға бөлсек 2-ден 1. 2-ден 1 синус x-тің бір мәні. Екінші мәні минус 7 минус 17 минус 24, минус 24-ті 20-ға бөлсек минус 1,2. Яғни синус x-тің мәні минус 1,2 бола алмайды. Бұл жерде шешімі жоқ. Синус x-те 2-ден 1 болғанда синус x-тің жалпы шешімін беретін болсақ, x-те минус 1-дің к дәрежесі π бөлінген 16 плюс πk. Енді осы жерден біз 2-ден 1 болу үшін, 2-ден 1 болу үшін мәні π бөлінген 16 плюс 2 πk деп осы шешімді 2 осындай дебе шешімге жіктеп жазуға болады. Осы екі шешімнің қосындысы түрінде беруге де болады бұл шешімді, жалпы түрдегі шешімді. π бөлінген 16 плюс 2 πk және екінші түбірі 5 π бөлінген 16 плюс 2 πk екендігін білеміз. 2-ден 1 болу үшін бұрышы 5 π бөлінген 16 және π бөлінген 16 болу керек. Демек осының π бөлінген 16 бірінші ширектің бұрышы, ал 5 π бөлінген 16 ол екінші ширектің бұрышы. Бізге косинусымыз теріс мән керек. Теріс, яғни ол қай ширектерде теріс екендігі біз есімізде болу керек. Косинусымыз теріс екінші және үшінші ширектің бұрыштары болу керек. Сонымен есептің жауабы екінші ширектің бұрышы 5 π бөлінген 16 плюс 2 πk екендігін көреміз. Енді теңдеулер жүйесін шешуге келетін болсақ, синус x минус косинус y тең болады 1, синус x қосу косинус y тең болады 0. Бұл жерде синус және косинусты бір әріптермен белгілеу арқылы шығаруға да болады. Не болмаса осы тригонометриялық функцияның өзінде тауып, синус x-ті 1 плюс косинус y деп синус x-ті тауып, екінші теңдеуіндегі теңдеулер жүйесіндегі екінші теңдеудің орнына сол табылған мәнді қойып, мынандай түрге, қарапайым түрге келтіріп алуға болады. 2 косинус y тең болады минус 1 болатындығы көрініп тұр. Бұда косинус y-дің тең минус 2-ден 1. Минус 2-ден 1 болғандағы y-дің мәні плюс минус 2π бөлінген 3 плюс 2π-ге ең тиісті зет. Енді косинус y-дің мәні минус 2-ден 1 екендігі белгілі. Минус 2-ден 1-ді мына теңдіктегі мына жерге әкеп қойып, минус 2-ден 1-ге 1 минус 2-ден 1-ден синус x-дің мәні 2-ден 1 екендігі тауып алуға болады. Осыдан x-тің мәні минус 1-дің к дәрежесі π бөлінген 16 плюс πk. X-тің мәні жауап жазған кезде бірінші орынға жазылады, екінші орынға және y-тің мәні жазылады. Сонымен жүйенің жауабы міне мына түрде жазылып беріледі. Енді бізге мынандай теңдеулер жүйесі берілсін. Бұнда бірдей аттас синустардың көбейтіндісі мен косинустардың көбейтіндісі түрінде тұр. Демек осы теңдеулер жүйесін шешу үшін бірінші осы теңдеулер жүйесін қосып, екінші рет азайтып алуға болады. Демек қосатын болсақ, косинус x, косинус y қосу синус x, синус y. Сол жақтарында қосамыз, 4-тен 1-ді 4-тен 3-ке қосатын болсақ, мына жағы сол жағы 1-ге тең болатындығы көрініп тұр. Енді мына екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтып жіберсек, косинус x, косинус y минус синус x, синус y. Бұл 4-тен 1-ден 4-тен 3-ті алсақ, минус 2-ден 1. Демек енді осыны қосу формуласы екендігі көрініп тұр.
осы қосу формуласын на келдіріп, косинус x мен сегіріп тең бір. Мынау косинус x плюс сегіріп формуласы, косинус x плюс сегіріптің формуласы тең минус 2-ден 1. Енді бұны арғарата, мынау дербес шешім, минус 2-ден 1-дегі мәнін тауып, яғни x минус сегіріп тең болады 2π-ка, x плюс сегіріп тең болады плюс минус 2π бөлінген 3 плюс 2π-ен түрінде келдіріп, бұдан арғарата x-ті, енді арғара x пен y-ті тауып алуымыз керек. X-ті өрнекейміз 2πk плюс y болады, 2πk плюс y. Келесі теңдеудегі x-ті орнына апарып қоямыз. Осыдан арғара 2y-ті табамыз, 2π бөлінген 13 плюс 2πm минус 2πk болады. Енді бәрін 2-ге үшелеп бөлеміз, сол кезде 2π бөлінген 6 mπm π түрінде болады. Енді 2 мен 6-ны қысқартып жіберіп, жалпы y-тің мәні міне мынандай түрде болады. Енді y-ті тауып алғаннан кейін, y-ті жәнегі орнына апарып қоятын болса, x-тің мәні шығады. X-тің мәні бірінші жазылады, y-тің мәні екінші жазылады. Сонымен жауабы мынандай болады екен. Келесі теңдеулер жүйесін шешу. Теңдеулер жүйесін шешкен кезде бұнда аргументтің айырмасы белгілі. Косинус x плюс синус y тең 1 болатын болса, бірден біз y-ті тауып алуымызға болады. y тең болады π бөлінген 2 плюс x. Енді келесі теңдеудегі синус y-тағы аргументтің орнына π бөлінген 2 плюс x-ті қоятын болса, және келтіру формуласы арқылы өрнектейтін болса, онда синустың мәні π бөлінген 2 плюс x болғанда косинусқа ауысады. Екінші ширекте синустың таңбасы ол. Сондықтан косинус x плюс косинус x тең 1 теңдеуін ары қарай ықшамдап 2 косинус x тең 1-ге косинус x тең 2-ден 1. Косинус x-тің 2-ден 1 деген мәніне тең болғанда мәні x тең плюс минус π бөлінген 3 плюс 2π екендігін білеміз. Енді ары қарай осы x-тің мәнін екі түрлі шешіммен кейде тестерде кездесіп жүреді. π бөлінген 3 оң таңбасымен 1 алып, x бір тең плюс π бөлінген 3 плюс 2π деп, және минус таңбасымен алып, x 2 тең минус π бөлінген 3 плюс 2π деп, сәйкесінше y-тің мәнін тауып алуымызға болады. Міне, y-тің мәні жәнегі π бөлінген 3-ті қойған кезде 5π бөлінген 6 плюс 2π болды. Жәнегі минус π бөлінген 3-ті қойған кезде π бөлінген 2, π бөлінген 2 минус π бөлінген 3 плюс 2π. Осыдан ары қарата ықшамдайтын болсақ, және ортақ бөлімі π бөлі 6 болады. 3-тен береміз, 2, 3π-дан 2π-ді алдық, π бөлінген 6 плюс 2π. Енді жәнегі тауып алған осы сәйкес мәндерімізді жауап ретінде жазамыз. x1-дің мәні π бөлінген 3 плюс 2π болғанда, y1-дің мәні 5π бөлінген 6 плюс 2π. x1-дің мәні минус π бөлінген 3 плюс 2π болғанда, y2-нің мәні π бөлінген 6 плюс 2π. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Қанша уақыт болды? Қанша жасыңыз? Жарты сағаттан көп. Нече?